Ассалому алейкум, қадірменді телекөрермендер, ТДК 42 арнасының эфирінде қорытынды кешкі жаңалықтар. Студияда Еркебұлан Нұрпейісов, алдымен бүгінгі күннің басты жаңалықтарына шолу. Қоғам зейнет жасын төмендетуге қатысты үкіметтің шешімін күтіп отыр. Ата-аналарды мазалап отырған арт спорттың жыры қашан бітеді? Қоғам зейнет жасын төмендетуге қатысты үкіметтің шешімін күтіп отыр. Өздеріңізге мәлім, қазақстандықтардың зейнеткерлікке шығу жасы 63 жас деп бекітілгенді. Жыл сайын әйелдердің зейнеткерлікке шығу жасы жарты жылға ұзарып, 2027 жылға дейін 63 жасқа жеткізу мәселесі тұр. Ер азаматтар онсызда 63 жасында зейнеткерлікке шығады. Алайда қоғам белсенділері депутаттар үкіметтен зиянды өндіріс орындарында жұмыс істейтіндердің, мүгедектердің, әйелдердің зейнеткерлікке ерте шыққаны жөн деп санайды. Осыған орай үкіметке бірталай депутаттық сауалдар да жолданды. Үкімет зейнет жасына қатысты жұмыс тобының қорытындысы жыл аяғында мәлім болады деп отыр. Қоғам әлі де үкімет зейнеткерлікке шығу жасына қатысты оң шешім қабылдайды деген үмітте. Белсенділер, депутаттар, министрлер кабинетіне зейнет жасын төмендету туралы сансыз ұсыныс сұрауларын жолдап жатыр. Себебі бұл қоғамның талабы. Біріккен ұлттар ұйымының мәліметінше Қазақстанда әйелдердің өмір сүру ұзақтығы 78 жасты құраса, ерлердікі 70 жасты құрап отыр. Ал зиянды өндіріс орындарында жұмыс істейтіндер зейнет жасына жеткенше мүгедек болып қалып жататындары да жоқ емес. Әйел адамдардың да 63-ке дейін сүйретіліп жүрмей ертерек бейнетті зейнетін көргені дұрыс деп есептейді депутаттар. Осыған орай үкіметте зейнеткерлікке шығу жасын төмендетуге қатысты жұмыс тобы құрылғанды. Соның нәтижесін вице-премьер Тоғжановтан сұраған едік. Оның айтуынша қазақстандық шахтерлердің бәрі бірдей зейнетке ерте шыққысы келмейді. Олардың арасында 63 жасты өзгеріссіз қалдыруды ұсынып жатқандар бар. Оған кеншілердің жоғары жалақысы себеп. Нақты азаматтардың болашақта қаржысын, пенсиясын қамтамасыз ету үшін оған сөз жоқ, алдымен стаж керек. Сондықтан сол стажға байланысты ертең сіздің болашақ алатын сол пенсияңыздың мөлшері де байланысты болады. Сондықтан оның бәрін ескеруіміз керек. Азаматтардың әлеуметтік жағдайын жақсартатын жағдайын ескеруіміз керек. Зейнет жасын төмендетуге қатысты наразылық шеруін өткізген әйелдер қауымы 55 жастан асқаннан кейін әйелдердің денсаулығы жұмыс істеуге жарамайды. Оны бүкіл Қазақстан әйелдері жақсы біледі. Көпбалалы аналар 63-ке, яғни зейнет жасына жете алмауы да мүмкін деген еді. Өз кезегінде үкімет қоғамды алаңдатып отырған зейнет жасына қатысты нақты шешім шығаруға асығар емес. Бұл мәселе жыл соңында бірақ шешілмек. Талқылау керек қой, халықтың айтқандарын бәрін тыңдау керек қой. Қадірлі журналистер, бүгін емес, талқыланған сұрақтарын бәрін ортаға шығару керек, елмен ақылдасу керек, нақты ойларын бәрін ортаға салу керек. Жан жақты қарастыру керек қой, сіздер қызықсыздар. Сөз арасында вице-премьер қазір бүкіл әлемде зейнет жасы көтеріліп жатқанында айтып қалды. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Елордадан. Ата-аналарды мазалап отырған арт спорттың жыры қашан бітеді? Жан басына қаржыландыру арқылы Қазақстанда балаларға арналған спорт және шығармашылық үйірмелері тегін жұмыс істеп тұр. Алайда әкімдіктер қаржы тапшы деген сылтаумен бұл бағдарламаны тоқтатпақшы болды. Кейін ата-аналар, кәсіпкерлер бас көтерген соң Мәдениет министрлігі арт спорт бағдарламасы арқылы тарифті 50%-ға төмендетуді ұсынды. Алайда ата-аналар мен бағдарламаны ұсынушылар енгізілетін өзгеріске қарсы болды. Осы мәселеге қатысты белсенділер мен экономистер және депутаттар жиын өткізді. Бір жылға жуық арт спорт желісі арқылы балаларын тегін спортқа үйірмелерге беріп жүрген ата-аналардың қуанышы көпке созылмады. Ал осы салада кәсібін өрбіт отырған бизнесмендер шығынға батып, педагогтер жұмыссыз қаламыз деп алаңдаулы. Себебі жан басына қаржыландыру арқылы Қазақстанда балаларға арналған спорт және шығармашылық үйірмелер енді тегін болмайды. Мәдениет министрлігі арт спорт бағдарламасы арқылы тарифті 50%-ға төмендетуді ұсынды. Яғни үйірмеге балаңызды бергіңіз келсе, жарты ақшасын мемлекет, жарты ақшасын өзіңіз төлейсіз. Тегін ештеңе жоқ. Жыры бітпей отырған арт спорт бағдарламасына қатысты мәселені депутаттар, экономистер және сарапшылар талқылады. Олар президент Қасым Жомарт Тоқаевтың тапсырмасымен қолға алынған бұл бағдарламаны тоқтатпау керек деп отыр. Есть все основания говорить, безусловно, что это программа, которую инициировал президент Токаев. Президент Токаев ұсынған бұл бағдарлама 30 жылдағы ең тиімді жоба болып еді. Ол сұраныс тудырады, кіріс әкеледі, жұмыс орнын береді, адам капиталының өсуіне оң әсерін тигізеді. Осы идеяны ұсынушылардың бірі балалар омбудсмені Аружан Сайынның айтуынша төлеп отырған салығымыз балалардың қажетіне жұмсалуы тиіс.
Мы налогоплательщики, мы все платим налоги. Біз салық төлеп отырмыз. Сол салығымыз азаматтардың қажетіне жұмсалса дейміз. Ең үлкен қажеттілік балалар. Орташа жалақы алып отырған отбасылардың табысы балаларын дамыту орталықтарына беруге жетпейді. Мына бағдарлама балалар теңдігін сақтап, бәрінің спортқа бейім болып, үйірмелерге баруына мүмкіндік беріп отыр. Мәжіліс депутаты Смирнованың пікірінше, еңбек министрлігі қазына қаржысын триллиондап жұмсап, тұрақты жұмыс орнын құра алмай жатқанда, мына бағдарлама қаншама жұмыс орнын беріп отыр. Этот проект решает и вопрос занятости населения. Но, друзья, бұл жоба жұмыспен қамтуды шешіп отыр. Еңбек министрлігі бір жыл бұрын 150 мың жұмыс орнын құруға триллион теңге жұмсады. Соның 13% ғана тұрақты жұмыс. Оларға керегі сол, қазына қаржысына құрғалғылар келмейді. Мына бағдарлама оларға кедергі болып отыр. Артспорт желісі арқылы кәсібін өрбітіп отырған бизнесмендер мен ата-аналар, педагогтер президенттен қолдау сұрап өтініш білдірді. Қазір бұл мәселе үкімет деңгейінде талқыланып жатыр. Бизнесмены, которые занимаются этим вопросом, они хотят заработать на этом вопросе. Көптеген бизнесмендер бұл бағдарламада өз пайдасын көргісі келеді. Біз балаларға жағдай жасауымыз керек. Арспортта 495 мың баланың мәселесі ғана қамтылған. Ал бұдан басқа да қаншама мемлекеттік бағдарлама бар екенін ұмытпаңыздар. Осылайша атышулы арспорт мәселесіне әлі де нүкте қойылған жоқ. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Елордадан. Жалғастырамыз, алда көретіндеріңіз. Атыраудағы қара шаңырақ. Халел Досмұхамбетов атындағы Атырау университеті негізсіз оқу ақысының бағасын өсірген. Қостанайда салқын су мен кәріз тарифі көтеріледі. Ақжайық өлкесіне қазақтың қыз Жібек атанған актриса Меруерт Өтекешева табан тіреді. Атыраудағы қара шаңырақ. Халел Досмұхамбетов атындағы Атырау университеті негізсіз оқу ақысының бағасын өсірген. Бұны Қазақстан Республикасы бәсекелестікті қорғау және дамыту агенттігінің Атырау облысы бойынша департаменті аймақта жоғары білім беру қызметтері нарығында бәсекелестіктің жай күйін талдап, бағалау жүргізу барысында хабардар етті. Өңірдегі жоғарғы оқу орындары арасында 70%-дан астам үлесімен үстемдікке ие Халел Досмұхамбетов атындағы Атырау университеті стандарттау, метрология және сертификаттау, есептеу техникасы және бағдарламалық қамтамасыз ету, ақпараттық жүйелер және өзге де бірқатар мамандықтар бойынша аймақтағы өзге оқу орындарынан оқу ақысын 35-60%-ға дейін өсіргенбіз. Егер де заң бұзушылық белгілері нақты анықталатын болса, онда осы университеттің, яғни тапқан табысының, монополиялық табысының, яғни 3-5% немесе 5% көлеміндегі айыппұл салынады әкімшілік, және осы монополиялық тапқан табысын тәркіленетін болады мемлекеттің пайдасына. Өңірлік монополияға қарсы департаменті жоғары бағаларды белгілеп ұстап тұрған үшін университетке тергеп тексеру жұмыстарын бастады. Ал университет басшылығы бұл айыпты негізсіз деп санайды. 2018-19 оқу жылында үш мамандық бойынша баға өсімі бар. Ал сәйкесінше 20-шы жылы біз оны төмендеттік 18%-ға дейін. 20-21 мына биыл оқу жылында сол баға бізде тұр. Бағаның өсімі техникалық базаның кеңейтілуі, оқытушылардың еңбек ақысы, кітапхана қоры, интернет жүйесі, өзге де техникалық қолдаулардың сұранысымен тікелей байланысты дейді ректор. Бірақ негізсіз баға өсіруден аулақ біз деп отыр. Ақ қарасы тергеу қорытындысымен анықталады. Райымбек Әділгерұлы, Айбек Байзақов, ТК42 Атыраудан. Қостанайда салқын су мен кәріз тарифі көтеріледі. Тұрғындар тамыз айынан бастап төлемді қымбаттаған бағамен төлейтін болады. Монополияға қарсы агенттік қаланың су шаруашылығы мекемесі сұраған тарифтен төмен болса да бағаны өсіруге рұқсат беріпті. Қостанайлықтардың су үшін қанша төлейтіні және алдағы уақытта коммуналдық қызметтерді көтеру туралы не ойлайтыны келесі сюжетте. Өңірде электр қуатының тарифі көтеріледі деген хабардан есін енді жиып үлгерген қостанайлықтар су бағасының қымбаттайтыны туралы хабарға тағы да қапы болды. Горводоканал бір текше метрдің құнын халық үшін 25 теңгеге, ал бюджет қызметкерлері мен заңды тұлғалар үшін 117 теңгеге көтеруді сұрады. Бұл кез келген жағдайда қалтаны қағады, өйткені судан бөлек бәрі қымбаттап жатыр. Коммуналдық қызметтер әрқашан қымбаттауда, жалақы өспейді, бірақ қомақты коммуналдық ақы төлейміз. Бұл ауырлық тудырады. Әрине, ол әсіресе күнкөріс деңгейі төмен адамдарға әсер етеді. Коммуналдық компаниялар тарифті көтеру туралы өтінішті жөндеуді өте қажет ететін желімен негіздеді. Монополияға қарсы департамент өтінішті қарап шыққан, алайда өтініш тек ішінара қанағаттандырылды. Тарифы для
Тұрғындар үшін сумен жабдықтау қызметтерінің тарифтері 9 теңгеге, су бұру қызметтерінің тарифтері 7 теңгеге өзгерді. Егер тарифтер өткен жылдармен салыстырылатын болса, онда ол 2021 жылғы 90-дағы деңгейден және 2017 жылғы тарифтерден төмен көрсеткіште. Неліктен бұлай болғандығын жауапты тұлғалар қаңтар айында барлық тұтынушылар топтары үшін сумен жабдықтау тарифін төмендетіп, қазір қайта орнына әкелгендіктерімен байланыстырады. Ернұр Үзімов, Елена Досова, Александр Грабарев, ТДК хабарлағандай, Қостанайдан. Батыс Қазақстан облысында 1 миллион 400 мың гектарға жуық ауыл шаруашылығы жері пайдаланылмай бос жатыр. Бұл туралы Аманат партиясының облыстық филиалы жанындағы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл жөніндегі қоғамдық кеңестің отырысында айтылды. Былтырдан бері 83 қожалықтың өз жерін игермеген анықталған. Кейін жергілікті құзырлы органдардың араласуымен осы жердің 220 мың гектары мемлекетке қайтарылды. Бірақ бұл да мардымсыз көрсеткіш. Өйткені жарияланған мораторийдің кесірінен жеке қожалықтың жерін тексеру мүмкін емес. Сондықтан осы шектеуді заң жүзінде алып тастау қажет дейді құзырлы орган өкілдері. Қазір бос жатқан алқап тек ақпараттық жүйелердегі мәліметтер арқылы анықталып отыр. Айласын асырған пысықтар мұнда айналып өтудің амалын тапқан. 23 қожалық дейтін мал тіркеп қойды. Қолданып отыр деген мәліметті алып отырып, алайда ол жерге барып нақты қарасақ, қазіргі уақытта ол жер дейтін қалай бос жатты, тап солай бос жатыр. Малды біреуден сатып алдың бетте тек жаңа ИСЖ базасына тіркеп қояды. Ауыл шаруашылық жерлеріне қатысты тексерулерді алып тастау қажет. Себебі кейін кедергі отырған тексеру жүргізу мүмкіншілігі жоқ. Пайдаланбай бос жатқан ауыл шаруашылық жерлерін кері қайтару бойынша Жаңқала ауданы көш бастап тұр. Бұл елді мекенде жарты жылдың ішінде 20 мың гектар жер мемлекет меншігіне қайтарылған. Енді барлық аудандағы партия филиалдарының төрағалары бастамашыл топ құрып, жұмыс нәтижесін облыстық қоғамдық кеңеске ұсынады. Жаңқала ауданының азаматтары жұмыс тобын құрып, жұмыстар атқарған екен, соның нәтижесінде жарты жылға жуық уақыттың ішінде 20 мыңға жуық жер мемлекеттің меншігіне жаңа балансынан кейін қайтарылған. Осы жұмысты жүргізу барысындағы қиыншылықтар болса, заңның шеңберінде, онда біз жоғарыдағы Аманат партиясын сайланған депутаттарымыз байланыс орнатып, кішкене жолын ашу, кеңейту бағытында жұмыстар атқарамыз. Бұдан кейін ұсыныстар жинақталып, партияның орталық аппаратына және Қазақстан Республикасының парламент мәжілісіндегі Аманат партиясының фракциясына жолданады. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК хабарлағандай. Батыс Қазақстан облысында 6 мектеп салынып жатыр. Құрылыс басқармасының басшысы Әлібек Антазиев мәлім еткендей, осы мақсатқа бюджеттен 2,2 миллиард теңге бөлінген. Оның айтуынша, Қазталов ауданындағы Қазталов ауылында 600, Жұлдызда 108, Сарғұдықта 60 орындық мектеп бой көтереді. Толығырақ алдағы сюжетте. Оралда апат деп танылған мектептің сүрілгеніне бір жыл болса да жаңа ғимараттың құрылысы әлі басталған жоқ. Оқушылар кезекті оқу маусымын басқа білім ордасының балаларымен бірге тағы қарбаласа өткізуге мәжбүр. Ал білім басқармасы өкілдерінің айтуынша жобаны инвестордың қаражаты есебінен жүзеге асыру жоспарланған. 8-ші мектептің құрылыс жұмыстары 2023 жылға ауыспалы кезеңге өтеді деп отыр. Яғни облыстық білім басқармасының мамандары қаржы көзі енді ғана қаралатынын мәлімдеді. Алайда кейін келеңсіздіктер туындаған көрінеді. Құрылысқа қаражат бөлу мәселесі алдағы облыстық сессия мәслихатында қаралмақ. Номер 8-ші дарынды балаларға арналған мамандырылған мектеп күрделі жөндеге бөлінетін қаражат алдағы сессияда қарастырылады. Бөлінеді деп ойдамыз. Енді күрделі жөндеудің өзінің өтетін уақыты 5 айды құрайды. 5 ай енді 2023 жылға жалғастырылады, жұмыстар жалғастырылады. Сондықтан күрделі жөндеу жұмыстары 23 жылда бітеді деп ойдамыз. Апатты мектепте 400-ден астам бала оқып келеді. Қазір оның барлығы жақын маңдағы білім ордасына уақытша көшірілді. Ата-аналарға әлі бір жыл күтуге тура келеді. Өңірде 6 мектептің құрылысы жүргізуде. Батыс Қазақстан облысы құрылыс басқармасының басшысы Әлібек Антазиев мәлім еткендей, осы мақсатқа бюджеттен 2,2 миллиард теңге бөлініпті. Жалпы бюджет арқылы бүгінгі таңда облысымызда 6 мектептің құрылысы жүргізілді. 4-ші бұрынғы жылдан ауыспалы, 2-ші Жамбыл мен Шапов осы жылы бастады құрылысын. Жалпы құрылысына, мектеп құрылысына бүгінгі таңда бөлініп тұрған ақша республикалық бюджеттен 1,9 миллиард теңге, жергілікті бюджеттен 200 миллион теңгедей бүгінгі таңда бөліп отырмыз. Сонымен қатар жеке компанияның қаражатына облыстың жеті ауданында 16 шағын жинақы мектеп құрылысы
қолға алынды. Оған қоса жеке инвестор есебінен Орал қаласындағы нөмір 31 және 52-ші орта мектеп тұрғызылып жатыр. Сарқұдық мектебінің ғимараты бұл 1-ші 42-ке дейін салып бітіру көзделуде. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Елімізде шетелге шығуға арналған төлқұжаттың бағасы 25 000 теңгеге жуықтайды. Көші-қон қызметінің мамандары осылай деп мәлімдеді. Ағымдағы баға 2022 жылдың 1-ші қаңтарынан бастап күшіне енген. Іс-қағаздар жүргізу ісіндегі басқа да өзгерістерді тілші тарқатсын. Жаз басталса, шетел асуға шешім қабылдайтындар көбейетіні анық. Бүгінде халыққа қызмет көрсету орталықтарында төлқұжатқа тапсырыс берушілердің қарасы қалың. Ол үшін жеке куәлігіңіз бен төлемді толық жасасаңыз болғаны. Ал бағаның қымбаттауын мамандар айлық есептік көрсеткіштің көтерілуімен байланыстырып отыр. Қазақстан Республикасының төлқұжатты азаматтарға олардың өтініштері бойынша жасына қарамастан және 10 жыл мерзімге беріледі. Қазақстан Республикасының нөмірі 615 салық және бюджетке төленетін басқа да міндеттер төлемдеу туралы Қазақстан Республикасының заңы салық кодексіне сәйкес 1-ші қаңтар 2022 жылға төлқұжаттың мемлекеттік төлем ақысы 24504 теңге деп енгізілген. Айта кетейік, Қазақстанда төлқұжаты бар азаматтар 34 елге визасыз бара алады. Ал тағы 48 елге келгеннен кейін виза ала алады. Құжаттардың барлығы 15 жұмыс күнінде дайын болады. Ал азаматтарға шұғыл түрде құжаттар қажет болса, жеделдетілген рәсімдеу қарастырылған. Мәселен, 3 жұмыс күнінде 4983 теңге, 5 жұмыс күнінде 2752 теңге, ал аудандар бойынша 7 күнде 1116 теңге тұрады. Жеке куәлік немесе төлқұжат алу үшін азаматтар халыққа қызмет көрсету бөлімдеріне жүгінеді. Бізде бұл қызметті көрсететін уәкілетті орган көші-қон полициясы басқармасы. Жеке куәліктің құны 0,2 МРП, айлық есептік көрсеткіш төлқұжаттың құны 8 айлық есептік көрсеткішті құрайды. Төлқұжат алу үшін азамат жеке куәлігімен халыққа қызмет көрсету бөліміне жүгінеді. Батыс өңірі бойынша құжаттар Ақтөбе қаласынан дайындалып шығарылады. Төлқұжаттың бағасын былай қойғанда жеке куәлікке келгенде жекелеген жандардың жүзі жадырамай тұр. Отбасы жағдайларына байланысты тегін өзгертіп, есімін ауыстырғысы келетіндер көп екен. Көбінесе қазір келетіндер, мысалы, некеге тұрады, некеден кейін жолдасының фамилиясын алады, но бір кейбір уақыттан кейін ол кісі қыз кезіндегі тегін қайтадан алғысы келеді. Сондай жағдайда біз өзінің фамилиясын қайтадан бере аламыз. Екінші жағдай, мына мысал дейтін ерлі-зайыпты қосылады, бір 4-5 жылдан кейін мысал деймін, ажырасып кетеді, ажырасқаннан кейін қыз бала өзінің фамилиясын алғысы келеді. Сондай жағдайда береміз біздер тегін ауыстыру өз қыз кезіндегі. Және де қазіргі кезде көп қалыптасқан нәрсе ол көбінесе жастар аттарын өзгерткен жақсы көреді. Тегімізді тексіздіктен емес, тілге жанымыз ашығаннан ауыстыру адамдығыз. Ағайын осына ұқса дейміз. Фамилияға өзгеріс енгізсек, өзге тілдегі жалғаудан жалтаруды жөн деп тапсақ екен. Қазіргі таңда негізі қазақ тілін қолдау жақсы дамып жатыр ғой. Документтердің барлығын қазақ тілінде жүргізу және де атты жөнін тегін барлығын қазақ тіліне ауыстыруды қолдаймын. Маған қиындық тудырып жатқаны қазіргі таңда осыған дейінгі қағаз жөніндегі қиындықтар, яғни осыған дейінгі документтерім барлығы орыс тілінде кетіп қалды менде. Аты жөнім, фамилиям барлығы. Емденген жері ендала, егасы жері күншілік болған Қазақстанда төлқұжатқа да, куәлікке де қол жеткізу қиын емес. Мәселе мынада, тегімізге әлі де болса, ОФ ЕФ жалғауының тіркелуі тұтас бір ұлттың трагедиясына айналуы тиіс. Өйткені өзгенің құрсауынан құтылуды құжаттағы қателіктен бастау керек. Жақсылық Зинеш, Нұрлан Кунаш, Мирбол Жайыпаров, ТДК 42 телеарнасы. Ақжайық өлкесіне қазақтың қыз жібек атанған актриса Меруерт Өтекешева табан тіреді. Кино және театр майталманы Орал қаласында дүниеге келген. Өнер иесімен кездесуге келген Бұқараның қарасы қалың болды. Көрерменнің көз айымын айналып, өнермен көпті тәнтетіп, қазақтың қыз жібек атанған Меруерт Өтекешева туған қаласына табан тіреді. Кино және театр актрисасын елі құшақ жая қарсы алды. Хадиша Бөкеев атындағы қазақ драма театрында арнайы кездесу кеші өтті. Кеште келместің кемесіне мініп бақиғаттанған кино және театр актері Меруерт Өтекешеваның жары Құман Тастанбеков жайлы деректі фильм көрсетілді. 1971 жыл.
Ғани Мұратбаевтың рөліне бекітілген жас актер өз кейіпкерінің дерегін іздеп Қызылорда облысы Қазалы ауданына барады. 1970 жылы экранға шыққан Қыз Жібек фильмінде Құман Тастанбеков пен Меруерт Өтекешева басты рөлді сомдайды. Фильмнің сценарийін атақты жазушы Ғабит Мүсірепов, музыкасын Нұрғиса Тілендиев жазды. Сұлтан Ахмет Қожықов көркем туындының режиссері. Тарихтан белгілі болғандай, режиссер Төлегеннің рөліне Құман Нұрмағанұлын бекітіпті. Ал Қыз Жібекті сомдайтын актрисаны ұзақ іздейді. Тіпті 400-ге жуық қыз бала Жібекті сомдауға үміткер болып, кастингке қатысқан деседі. 1968 жылы осы рөлді ойнауға мектепті жаңа бітірген Меруерт Қаратайқызы көп сұлудың ішінен таңдалып алынады. Ер азамат, бір елдің өліп талып көрген аз қызығын бір көш бойына жеткізбедіңдер. Көзі жас, көңілі жарым елге сонды көп көргендеріңді. Сынған елге қыр көрсету. Ұятқа саналмай мекен. Қыз Жібек қазақ кино өнерінің төлқұжаты іспеттес нағыз қазақ фильмінің классикасына айналды. Өнер туындысын бірнеше ұрпақ көріп өсті. Меруерт Өтекешова туған елінде жарты ғасыр экраннан түспей келе жатқан. Қыз Жібек кино туындысы жайлы деректі фильмнің түсірілгенін хабарлады. Документальный фильм түсірдік. Бір сағат 40 минут. Оны осы жолы біз әкеле алмадық. Сол Қыз Жібектің кім дайындаған, кім түсірген, кім қатысқан, қалай фильм түсірілген, сол арнап болашаққа, сол жастарға, балаларға арнап сол фильмді жасадық. Ақжайықтың Жібегімен өткен кездесуге өнерді бағалайтын жандар келді. Ақжаулықты ананы сөзге тартып көрдік. Біздер өте қуаныштымыз. Әсіресе біздің мына өсіп келатқан өскелең жастарымыз солардан тәлім тәрбие алып, жақсы өсіп, жақсы оқып, жақсы өнерлі жұмыста алда болып, табысты болып, семьяда бақытты өмір сүріп, жақсы ұрпақ тәрбиелеп, сондай болғанын өте тәуір көреміз. Қыз Жібек фильмінде басты рөлді сомдаған Құман Тастанбеков пен Меруерт Өтекешованың өмірі мен өнер жолы көпке үлгі. Талантты актерлар ұл қыз өсіріп, қазақ театр мен киносы үшін тер төгіп жас таланттарды шыңдауға атсалысты. Енді Меруерт Қаратайқызы 52 жыл көгілдір экранның сәнін келтірген кино туынды туралы кітап жазбақ. Ажар Хамитова, Нұрлан Қонашев, Асылбек Абекенов, ТДК 42 телеарнасы. Социал Хоум жиһаз дүкенде тағы да жеңілдіктер науқаны бастау алды. Бірінші шілдеден бастап сауда орталығындағы барлық тауарлар қол жетімді қалтаға қонымды бағаға сатылды. Әсіресе ыдыс аяқтар мен үстелдердің таңдауы өте мол. Біздің дүкенімізде 10-нан 30%-ға дейін барлық тауарларға скидкалар жүруде. Және де барлық тауарларға 3 айдан 6 айға дейін, және де 12 айға дейін бөліп төлеу рассрочкасы жұмыс жасайды. Дүкенге аяқ басқандардың қарасы көп болды бұл күні. Олар төмен бағамен тауар сапасы жайлы өз ойларымен бөлісті. Бүгін біз диван сатып алуға келдік. Міне, қолжетімді бағаға тауып сатып алдық. Шыны керек, өзге дүкендермен салыстырғанда бағасы әлде қайда қолжетімді екендігі қуантады. Ал ата-анам асүйге арналған гарнитур қарап жүр. Әзірге таңдап жатырмыз. Социал Хоум дүкені жайлы жиһаздардың ыңғайлы аумағы, сапалы өнім, қолжетімді баға. Жаңа дүкеннен керек тауарлардың мол түрін талғамыңызға сай таба аласыз. Сіздер үшін Сити центрдағы Социал Хоум дүкенінің есігі айқара ашық. Келіңіз, қалағаныңызды алыңыз. Темекі эпидемиясы бұл біздің әлемдегі ең үлкен қауіптердің бірі. Темекіден жыл сайын 8 миллионнан астам адам о дүниеге аттанады. Осыған байланысты өңірге Елордадан келген кәсіби нарколог дәрігерлердің қатысуымен көрме өткізілуде. Шараны Денсаулық сақтау министрлігі қоғамдық денсаулық сақтау ұлттық орталығының қолдауымен темекі түтінінен азат Қазақстан үшін ұлттық коалициясы ұйымдастырды. Біз темекі тартуға қатысты барлық сұрақтарға жауап береміз. Қазір дүкендерде темекінің түрлері көп. Сол үшін жастарға темекінің зиян екенін түсіндіреміз. Батыс Қазақстан облысының салауатты өмір салтын қалыптастыру орталығы темекі өнімдерін тұтынуды қысқартуға тырысып, адамдардың денсаулығын сақтау үшін қарекет қылуда. Біздің қазіргі жастар өте еліктегіш, үлкен өмірлерге айтады жастар, жас өспірімдер. Сондықтан сондайларға жол бермес үшін біздер осындай шаралар ұйымдастырамыз. Мектептердің ішінде,
колледждан ішінде, жоғары оқу орындарында тіпті ірі мекемелерге барамыз. Бұл көрме Орал қаласында 3-ші маусымда басталып, 8-ге дейін жалғасады. Кәсіби дәрігерлер сізді темекі өнімдерін тұтынудың зияны туралы толық ақпаратпен қамтамасыз ету үшін қалалық мәдениет және демалыс саябағында сағат 12-ден 18:00-ге дейін күтеді. Гепатит – бұл бауырдың қабыну процесі. Ол әртүрлі себептермен пайда болуы мүмкін. А гепатитінің вирусы жеке гигиена сақталмаған кезде залалданған тағам және су арқылы адамға таралады. Б және С гепатитінің вирусымен косметикалық шаралар барысында құрал саймандарды стерилдеу және зарарсыздану ережесі сақталмағанда жұқтырып алуы мүмкін. Бауырыңызды осы сәттен бастап күтіңіз. Пешеход, жаңа супермаркеті, жоғары сапалы өндірушілер тікелей жеткізген өнімдер мен тұрмыстық химия өнімдерін төмен бағамен ұсынады. Бізде әрқашан жаңа өнімдер түсімі. Сіздерді келесі мекен жайлар бойынша күтеміз. Деркөл кенті, Сергей Лазы көшесі 14А, Неусупов көшесі 5, Шаған жағалау ауданы, Есенжанова көшесі 34, Мұнай база аялдамасы, Қайрат Жұмағалиев көшесі 16Б, Киров аялдамасы, Мичурин ауылы, Магистральный көшесі 1А, Әбілхайыр хан даңғылы 2-11, Шанс дүкені. Арна тілшілерінің бүгінге дайындаған жаңалықтар легі осындай болды. Осы және өзге де ақпаратты әлеуметтік желілерден немесе tdk42.kz сайтынан біле аласыздар. Ашық айтып, анық ақпарат тарататын tdk42 арнасы әр үйдің төрінде қосылып болсын. Амандықта жүздескенше. Ауа райы болжамының демеушісі Думан Транзит компаниясы. Думан Транзит компаниясы автокөліктерді Қазақстан Республикасының қалалары мен облыстарына автовоз кәсіптік көлікпен жеткізу бойынша қызметін ұсынады. Болжамының демеушісі Думан Транзит компаниясы. Думан Транзит компаниясы автокөліктерді Қазақстан Республикасының қалалары мен облыстарына автовоз кәсіптік көлікпен жеткізу бойынша қызметін ұсынады.